Представители этой жастар армиясының өкілдері Алматыда өтетін өздерінің кезекті мерейтойлық слетіне жиналды. Қатысушыларды КПП партиясының хатшысы Мельник Мырза қарсы алды. Ол студенттік отрядтың республикалық штабына Қазақстан компартиясының қызыл туын естелік ретінде сыйға тартты. Почетными грамотами полного совета. Казах КСР жоғарғы кеңесінің мақтау қағаздарымен қаламыздағы 22 жоғарғы оқу орынның бір топ студенттері марапатталды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің туымен 4 студенттік жасақ мадақталды. Студенттер атынан Қазақстан құрылыс штабының командирі Ешіков Бабахан сөз сөйледі. Құрметті жолдастар, біз студенттік құрылыс жасақтарының соңғы 10 жылдағы қызметін қорытындылап жатырмыз. Жоғарғы оқу орындағы комсомолдар қоғамда ерекше белсенділік көрсетті. Бүгінде кеңестік студенттер коммунистік партияның басқаруымен қалыптасқан дәстүр бойынша лениндік комсомолдыққа өмірге үлкен сеніммен нық қадам басты. Жалындаған жастардың күш-жігері отан үшін қызмет етуге әрқашан дайын. Олар самал желі ескен қазақ даласының жарқыраған айласпаны, тылсым түндерін мәңгі есте сақтап қалды. Осылайша студенттік құрылыс жасақтарының жаңа жоспарлары да дүниеге келді.